саламатсыздар ма оқушылар оныншы сынып кәсіпкерлік және бизнес негіздері пәні сабақ тақырыбы кәсіпкерлік қызмет түрлері кәсіпкерліктің ұйымдастырушылық құқықтық формалары сабақ мақсаттары кәсіпкерлік қызмет түрлерін ажырата біледі мемлекет экономикасындағы соның ішінде қазақстандағы шағын және орта бизнестің рөлін түсінеді оқушылар біздер өткен сабағымызда кәсіпкер ұғымы мен оған тән қасиеттермен таныстық кәсіпкерлік қызметті қызмет салалары бойынша қызмет көрсету өндіріс консалтинг деп бөлуге болады кәсіпкерлік қызметті оның нысаны мен идеологиясы тұрғысынан қарауға болады кәсіпкерлік қызметтің негізгі түрлеріне мыналар жатады әйелдер кәсіпкерлігі әлеуметтік кәсіпкерлік жастар кәсіпкерлігі зияткерлік кәсіпкерлік ары қарай оқушылар кәсіпкерлік қызметтің түрлеріне жеке жеке тоқталып өтейік әлеуметтік кәсіпкерлік дегеніміз стартаптарды және кәсіпкерліктің басқа да құралдарын пайдаланып әлеуметтік мәдени немесе экологиялық мәселелердің шешімдерін әзірлеу қаржыландыру және жүзеге асыру болып табылады әйелдер кәсіпкерлігі гендерлік анықтаманың шеңберінен шығып кеткен түсінік ол әлеуметтенген бизнес мазмұнына ие яғни кәсіпкер әйелдің шаруашылық ұғым қызметінде қоғам мүддесін және оның даму қажеттілігін есепке алуға саналы дайындығы әдетте дәл осы әйелдер әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыта отырып білім беру медициналық және әлеуметтік қызмет көрсету салаларында шағын кәсіпорындар құрудың бастамашылары болып табылады жастар кәсіпкерлігі ел экономикасын дамытудың нақты әлеуетті болашағы бар басым бағыты болып саналады жастар кәсіпкерлігімен 16-29 жас аралығындағы жастар айналысады бүгінгі таңда жастар кәсіпкерлігін қолдаудың көптеген бағдарламалары бар екенін сіздер білесіздер зияткерлік кәсіпкерлік мәдени және шығармашылық индустриялар аясында жұмыс істейтін бизнеске жатады бұл кәсіп түріне дизайн және сәулет баспа ісі визуалды өнер музыкалық индустрия мұра жарнама және компьютерлік ойын сауық саласын жатқызуға болады оқушылар адам кәсіпкерлік қызметтің қай түрімен айналысса да ол өз елінің ауқымды әрі алуан түрлі бизнес экожүйесінің бөлігі болып табылатынын білесіздер сәйкесінше ол мемлекетпен сол сияқты басқа кәсіпкерлермен және тұтынушылармен экономикалық қатынасқа түседі еліміздегі барлық кәсіпкерліктің субъектілері шағын орта және ірі бизнес болып бөлінеді қазақстанда кәсіпкерліктің кең тараған ұйымдастырушылық құқықтық формаларына мыналар жатады жеке кәсіпкерлік серіктестік толық серіктестік жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер акционерлік қоғамдар жаңа айтылған кәсіпкерлік формаларына жеке жеке тоқталып өтейік жеке кәсіпкерлік дегеніміз бұл қазақстан республикасы азаматтарының яғни бір тұлға немесе бір отбасы меншік иесі болып барлық табысты алатын кәсіпкерліктің міндеттемелері бойынша және өз ісіне келетін қауіп қатерге толық жауап беретін кәсіпкерлік түрі серіктестік дегеніміз екі немесе одан да көп жеке тұлғалардың фермаға иелік ету және басқару туралы келісіп кәсіпкерлікті ұйымдастыру болып табылады олар өздерінің ресурстарын және іс жүргізудегі біліктіліктерін біріктіріп табыстар мен шығындарды өзара бөліседі серіктестіктер экономикалық қатынас сипаты бойынша екі түрге бөлінеді біріншісі жауапкершілігі шектеусіз серіктестік яғни толық серіктестік екіншісі жауапкершілігі шектеулі серіктестік акционерлік қоғам құнды қағаздарды сату арқылы ақша табуға негізделген кәсіпкерліктің түрі оқушылар бүгінгі сабағымызды қорытындылап бекіту сұрақтарына жауап берейік бірінші кәсіпкерлік қызметтің қандай түрлері бар екінші жеке кәсіпкерліктің кемшіліктері қандай үшінші теріктестік термині нені білдіреді төртінші акционерлік қоғам дегеніміз не жарайсыңдар балалар бүгінгі тақырыпты жақсы түсінген екенсіздер оқушылар бүгінгі тақырыпқа байланысты номер бірінші тапсырманы орындаймыз төмендегі кестеге кәсіпкерлік түрін жазып өз мысалдарыңызбен толықтырасыздар дескрипторлары кәсіпкерліктің бірінші түрін анықтайды кәсіпкерліктің екінші түрін анықтайды кәсіпкерліктің үшінші түрін анықтайды номері екінші тапсырма кестені толтырыңыздар дескрипторлары кәсіпкерліктің түрлері бойынша меншік иесін анықтайды кәсіпкерліктің түрлері бойынша табыстың бөлінісін анықтайды кәсіпкерліктің түрлері бойынша жауапкершілікті анықтайды кәсіпкерліктің түрлері бойынша артықшылықтарын ажыратады кәсіпкерліктің түрлері бойынша кемшіліктерін ажыратады оқушылар бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды сау болыңыздар